Мен Түркістан облысы Келес ауданы номер 1 Малисим жалпы орта мектебі коммуналдық мемлекеттік мекемесінің информатика пән мұғалімі Төлеева Ұлжан. Балалар, бір-бірімізге жақсы тілек тілеу арқылы жағымды ахуал орнатамыз. Сабақтың тақырыбы мәтіндік құжатпен жұмыс, сілтемелер, 6-шы сынып, оқу мақсаты, мәтіндік құжаттармен жұмыс жасау барысында сілтемелерді ұйымдастыру, сілтемелер тобының батырмалары. Балалар, сендер құжат жасайтын программалармен таныссыңдар. Мәтіндік құжаттармен жұмыс жасау өте маңызды. Өйткені қажетті құжаттардың барлығы дерлік мәтіндік редакторда жазылады. Атап айтатын болсақ, өздеріңнің оқулықтарың, газет, журналдар, іс-қағаздардың барлығы мәтіндік редакторда жасалып өңделеді. Мәтіндер Microsoft программасында безендіріліп, реттеліп жасалады. Мәтіндік редактор мәтіндік құжаттар құруға, оларды түзетуге, оны басып шығаруға мүмкіндік беретін қолданбалы программа. Балалар, ойланайық. Сілтеме дегенді қалай түсінесің? Құжаттарда сілтемені не үшін қолданады? Құжаттың бір бөлігінен екінші бөлігіне қалай жылдам өтуге болады? Жаңа сабақ. Сілтеме. Керекті парақты немесе суретті екінші құжатқа бір сайттан екінші бір сайтқа немесе осы сайттың бір бөлігіне апаратын элемент. Керекті ақпаратты көру үшін оған сәйкес сілтемені тінтуір мен шеттендер болғаны. Сілтемелер бір объектіден екінші объектіге бірден ауысу үшін, яғни бір программа мен екінші программаның байланысын ұйымдастыру мақсатында қолданылады. Сілтемелер, нұсқамалар, нысандардың көрсеткіштер және мазмұны кез келген мәтіндік құжатты әдемі етіп көрсетеді. Сілтемелердің екі түрі бар. Біріншісі, сөз немесе сөйлемге берілген мәтін, тұрған бетте орналасатын кәдімгі сілтеме. Әдетте олар әдеби шығарма, эссе жазу кезінде қолданылады. Екіншісі, түсіндірме мәтін құжаттың тараудың соңындағы сілтеме. Сілтемелердің бұл түрі реферат, мақала, курстық және тағы басқа құжаттарды жазуда қолданылады. Сілтеме, кәдімгі сілтеме, ол беттің соңында орналасқан. Соңғы сілтеме, құжаттың соңындағы сілтеме. Сілтемелер бөлімін қарастырайық. Балалар, 74-ші сурет сілтемелер тобының мазмұны. Басқару элементтерін қарастырайық. Мазмұн. Мазмұн бұл элементтер құжатқа мазмұн қосуға мүмкіндік береді. Түсіндірмелер. Түсіндірмелер мұнда қарапайым және шеткі түсіндірмелерді қойып баптауға болады. Сілтемелер және әдебиеттер тізімі. Бұл құралдар тобы. Ғылыми еңбектер негізделетін әдебиеттер тізімін басқаруға, тінтуірдің көмегімен қандай да бір ақпарат көзіне сілтеме қоюға мүмкіндік береді. Атаулардың элементтер тобы. Атау мәтінде сурет немесе кесте атауларына сілтеме жасайтын басқару элементтерінің тобы. Нысандық көрсеткіш элементтер тобы. Нысандық көрсеткіш. Нысандық көрсеткіштер құрып, оларды баптауға мүмкіндік береді. Сілтемелер кестесі. Мәтіндік құжатта заңдарға, үлгілі істерге және басқа да заңды құжаттарға қойылатын сілтемелер тізімі. Балалар, жауап берейік. Сілтеме дегеніміз не? Мәтіндік құжатта сілтемелердің қандай түрлерін ұйымдастыруға болады? Сілтемелер бөліміндегі элементтер тобы қандай қызметтер атқарады? Назарларыңызға рахмет.